халыққа айтатын, түсіндіретін деген сияқты дүниелер болса, тағы айтуға болады. Енді жалпы үлкен саясатқа бара жатырсыз, бұл тұрғыда миссияңыз қандай болады деген мәселелерді көтермек ойымыз бар бүгінгі. Енді қазір аманатқа келгенде бір шу болды әлеуметтік желіде, кәдімгідей сатып кетті, бүйтіп кетті, сөйтіп кетті деп, сіз соны өзіңіз қалай қазір сатқын ретінде өзіңізді сезінесіз бе, әлде бұл өзіңіздің таңдауыңыз? Сатылып кетті деген адам да өткенде думанға бүкілін оны түсіндіріп берген, содан көрі баса болады. Сізге де айтып өтейін, әгер әке менің мемлекеттің ұлттың пайдасына тиеді ау деген нәрсені алу үшін, соған қол жеткізу үшін өзімнің абыройымды бәсекеге салуым керек болатын болса, жаңағы сатқын деп аталсын, басқа деп аталсын, дайын мен оған. Өйткені мен өзім білемді, ойымның, ниетімнің абайда бар ғой. Жігіттер менің сұрама еңіне емес оңай, ешкімнің ортағы жоқ жүрсін бұлай. Кімді сүйдім өмірді неден күйдім, қазы соның арым мен бірақ бұлай. Ең бастысы, өзімнің ниетімнің қандай екенін, және не үшін болып жатқанын білем, сондықтан басқа біреуге бір ақталып, түсіндірілуден аулақпын. Иә, оның ішінде біз сізбен осы жарты жыл бұрын жазған сұхбатта сіз кәдімгідей мен барамын деп айттыңыз, бірақ көп адам сізді бір мандаттық жүйемен барып бір мандаттықпен тапсырдым ғой мен. Иә, енді бір өзіңіз ойлаңыз, бір мандаттықпен тапсырғанда көп қобалжу болды. Тіпті мына жарнаның өзін 1 миллион 50 мың теңгені ары бері іздестіреміз деп, содан кейін аманаттан осындай ұсыныс түскеннен кейін бірден мен аманаттан түсті сізге. Иә, иә, шақыру келді, осылай ақыр айтып жүрсің ғой деді. Парламентте талқылайық та сенің ойларыңды, көшеде талқыламай деді. Жалпы бұл бәріне сауын айтып жатыр қазір. Айттым, жақсы, барай. Бір жердесіңіз. Иә, ол жерден менің ұтылатынымнан көрі, ұтатыным көп. Өйткені толық сайлау алды қамтамасыз ету. Партияның ресурстары қанша дегенмен үлкен. Соның үлесімен, содан қалқалап өтіп кететін болсақ, бұл мен үшін жетістік. Ал бұрынғы Нұр Отан шақырғанда барар ма едіңіз? Жоқ, жоқ. Нұр Отан шақырғанда емес. Бұл жерде мәселе партияның атында емес. Бұл биліктің күшігі қыртқан әңгіме айтып кеткеніне ұқсайды. Кейбір азаматтар айтылған сөзбен келісуі мүмкін, бірақ барлық бәлені биліктен басқа адамдарға жаба салғанға ұқсайды. Сіз не ойлайсыз? Біздің ұстанымымызбен келісесіз бе? Әлде бұл кісінің сөзі жаны бар болғанға ұқсайды ма? Халық бәрін біледі, халық алданбайды. Сондықтан ойыңызды комментарийге жазыңыз. Иә, біздің қара халықтың өмірі осы кісінің айтқанындай керемет болса, барлығы билікті сүйетін еді. Ал шынында өмірде не болып жатқанын барлығымыз білеміз. Өмірде қырғын, әрең өмір көріп жүрміз. Халқым, осы кісінің сөзіне тұрарлықтай қалай жауап беруге болады? Әлде бұл биліктің күшіктері өздерінің өтірік айтқанын өздері де біледі ме? Комментарийге жазып жіберіңіз. Сізге сонда қандай партия ұсыныс жасаса да, сіз соған бара беруге келіссе, мысалы республика шақырса, бара береміз. Кім бірінші ұсыныс жасаса да, сіз соған жасадыңыз. Өйткені ол қосымша ресурс ретінде. Жалпы кез келген, мысалы аманаттың бағдарламасын алып қарайық, бұл жерде ешқандай жаман нәрсе жоқ. Барда жұмыс істете алсаң сол жұмысты, сол айтылған бағдарламадағы нәрсеге қол жеткізе алса, ол деген үлкен жетістік болады. Бағдарламадағы қандай тұстар сізге өзіңізге жақын? Мәдениет саласы, әлеуметтік саладағы қызметкерлердің айлығының екі есе өсетіні. Қаншама жастар жұмыспен қамтамасыз етілгелі тұр алдағы 5 жылдықта деді бағана төрағаның айтуында. 1.5 миллион жұмыс орындары қамтамасыз ету, жастарды қамтамасыз ету. Денсаулықтың, жалпы саланың барлығына зер саламыз, ауылға ден қоямыз. Сосын да мемлекеттік тілді дамыту, бұл өзімнің ең жанды жерім, жанды тақырыбым. Қазір осының төңірегінде үлкен дау болып жатыр ғой. Бірақ өзімнің жеке пікірім, егер қазіргі топпен тек қана бір аманатты айтып отырған жоқпын, қазір көптеген партияларда трансформация жүрді. Оған енді білеміз, біздің еліміздегі өзгерістер себеп болған. Сондықтан қазіргі міне шынымен бара жатқан, көп ұмтылып жатқан азаматтар, бір мандаттықпен өзін өзі ұсынып жатқандар, кейбір партиялардың ішінде де жеке-жеке арнайы тұлғалар бар. Осылар барса екен, осылар айтады ау елдің сөзін, осылар дұрыс шешім қабылдай алады ау деген. Өзімнің ойым, егер олар баратын болса, тек қана аманаттың бағдарламасы емес, басқа да партиялардың бағдарламасының іске асуы әлдеқайда жеңілдейді.
бұл биліктің күшігі қыртқан әңгіме айтып кеткеніне ұқсайды. Кейбір азаматтар айтылған сөзбен келісуі мүмкін, бірақ барлық бәлені биліктен басқа адамдарға жаба салғанға ұқсайды. Сіз не ойлайсыз? Біздің ұстанымызбен келісесіз бе? Әлде бұл кісінің сөзі жаны бар болғанға ұқсайды ма? Халық бәрін біледі, халық алданбайды. Сондықтан ойыңызды комментарийге жазыңыз. Иә, біздің қара халықтың өмірі осы кісінің айтқанындай керемет болса, барлығы билікті сүйетін еді. Ал шынында өмірде не болып жатқанын барлығымыз білеміз. Өмірде қырғын, әрең өмір көріп жүрміз. Халқым, осы кісінің сөзіне тұрарлықтай қалай жауап беруге болады? Әлде бұл биліктің күшіктері өздерінің өтірік айтқанын өздері де біледі ма? Комментарийге жазып жіберіңіз. Сондықтан бұл жерде енді халықтың ең таңдайтын шешетін нәрсесі сол тұлғалыққа кішкене басымдылық назар аудару керек. Кім бара жатыр, кім бар? Мысалы, аманаттың ішінде жалғыз Ринат Зайтов жоқ. Ел қадірлейтін, ел сыйлайтын талай азаматтар бар. Және елдің алдында бет ашық жақында кіргендер бар, адалдан қосылғандары бар. Адалдың да кезінде мысалы құрамында Мақсат Толықбай бауырым болды ғой. Ол да сол кезде біз бәріміз айттық, мақсат бар, адалға кір. Өйткені сен өтіп кетсең парламентке, әйтеуір парламенттің ішінде жер сатылмасын, тіл қорланбасын деген екі сөзге келгенде табандылық танытылатын бір адам болсын, болсын сен бар дедік сол кезде. Ал сіз ойлайсыз ба, мәжілісті ертең Алла жазып енді өтіп жатсаңыздар? Бұл биліктің күшігі қыртқан әңгіме айтып кеткеніне ұқсайды. Кейбір азаматтар айтылған сөзбен келісуі мүмкін, бірақ барлық бәлені биліктен басқа адамдарға жаба салғанға ұқсайды. Сіз не ойлайсыз? Біздің ұстанымызбен келісесіз бе? Әлде бұл кісінің сөзі жаны бар болғанға ұқсайды ма? Халық бәрін біледі, халық алданбайды. Сондықтан ойыңызды комментарийге жазыңыз. Иә, біздің қара халықтың өмірі осы кісінің айтқанындай керемет болса, барлығы билікті сүйетін еді. Ал шынында өмірде не болып жатқанын барлығымыз білеміз. Өмірде қырғын, әрең өмір көріп жүрміз. Халқым, осы кісінің сөзіне тұрарлықтай қалай жауап беруге болады? Әлде бұл биліктің күшіктері өздерінің өтірік айтқанын өздері де біледі ма? Комментарийге жазып жіберіңіз. Сондай табандылық танытуға, бір ұстанымды ашық білдіруге мүмкіндік болады деп ойлайсыз ба? Сіз жаңағы партиялар қолды қысап, кішкене бақылау болуы мүмкін ба деген ойламайсыз? Бір сөзбен жауап берейінші бұған. Менің аузымды ешкім басқармайды ол жерде. Маған тиесілі регламент беріледі. Ол жерде не айтам, қалай айтам, ол менің жеке өзімнің танымымда және ұсынуымда болады. Жоғын айтады, Ринат, біздің партиямыздың ұсынғаны мынандай, сен айналайын, мына заң жобасы бойынша ештеңе айтпа, үндемей қой дегесе, мысалы, олы мүмкін қой. Егер ондайға иілетін болсақ, онда біз осы уақытқа дейін зарлап, қуыршақ парламент, бұл бір жеке басқа табынушы партия болған дегеннің барлығын растап беріпміз. Онда өтірік айтып отырдыңыз деген сөз. Егер біз сол отар қойықсыр басымызды төмен салып жатып, жұмған аузымызды ашпай, сол айдаумен жүре беретін болсақ. Жоқ, бұл жерде біздің айқайлап айтып отырғанымыз өзіміздің сеніміміз бар. Айтып отырмыз ғой, ол жасандылық үшін бір популизм үшін емес, өткенде көрдім, көзімнен көрдім. 75% аманат партиясы жасарды, өзгерді дейді. Қалай мұрас ішінде көп азаматтар бар. Бәлкім 75% емес шығар. Мен енді бұрын соңды мүлдем ешқандай партияда болмағаннан кейін ондай кішкене жан жақты осындай бір ақпараттарынан әлі бейхабармын. Бірақ жеке менің ғана емес, тағы да бір топ азаматтардың сенімі. Өткенде де айттық, біз өзгеру үшін емес, өзгерту үшін бара жатырмыз. Сол. Және егер жоқ, сен ол партияның саясатына қарама қайшы келеді, сен үндеме, бүйт десе, онда маған креслоның да, не болмаса айлықтың басқаның қажет шамалы ол жерде. Қызығып отырған нәрсе маз. Өткенде де айттым, мен жалпы өзім бір қырғын құлшынып, осыны арман мақсат қылып бара жатқан адам емеспін. Менің өзімнің жанымның да тәнімнің де қалауы үйді қаламды ұстап, домбырамды құшақтап, тып тыныш жату, елімді аралап, өлеңімді айтып жүру еді. Бірақ осы уақытқа дейін болған оқиғалар менің қатысуым болсын, қатысуымсыз болсын, еріксіз осындай қадамға баруға, әрекетке, тәуекелге бел буыма әкелді. Сол ғана. Ал мен біреуге барып, бағынып, жоқ-жоқ. Жұмысқа баратын кезде де сондай болды ғой.
сыртынан әңгіме болды ғой. Болды, Ринат кетті. Иә, мемлекеттік театрды басқарды. Мемлекеттік театрды басқарды. Болды, бұл енді солардың айтқанынан шықпайды. Бұл сүйтеді, бұл бүйтеді деді. Кәне. Мен 2 жыл театрды басқарып отырған кезде Нұр Отан жақсы деген сөз шықты ма менің аузымнан? Менің аузымнан Қазақстан билігі өте дұрыс деп отыр деген сөз шықты ма? 2 жылдың ішінде бір жер тауып беріңіздер, сондай сөз шықты деген. Керісінше сол бұрын қойым, бұрын ұстаным айта жүрдім. Есесінен қайта мүмкіндік көбейді. Нақтылы-нақтылы қадамдар істей алатын, нақтылы-нақтылы бір деңгейлер шаралар істей алатын, бір адамға бағыт бере алатын, өнердегі адамдардың жолына нұсқау бере алатын үлкен мүмкіншілік туды. Мен оны толығымен пайдаландым деп ойлаймын өзім. Еш өкінбеймін. Ертеңгіде бара жатқан бұйыртса жеріме, егер аяғым қолым жететін болса сол жерге, ол жерде де мен өзім абыройым төгілетіндей әрекет жасамайтыныма сенімдімін. Енді мысалы тағы да бір үлкен мәселелер бар. Жақсы, енді мен сізге ниеттеспін, оны әлеуметтік желіде жазып жүремін. Енді бір шынымен де мәжіліске заң қабылдайтын органға жақсы бір ұлтыма, елге жанасытын адамдардың келгенін дұрыс деп санаймын. Бірақ енді тағы да мынандай мәселе бар. Мысалы қазір өзіңіз көріп жатырсыз, Аденикс Бет,